елордада қытай ғылымы және технологиясы атты семинар өтті оған ғалымдар өкілетті академиялық қомдасықтың мүшелері қатысты шара озық білім мен инновациялық шешімдер алмасуға бағытталады семинарда хронологиялық тұрғыдан білім беру жүйесін дамыту және ғылым мен техниканы реформалаудың маңызды аспектілері айтылды жалпы 2003 жылдан бері қытайда білім алатын қазақстандық студенттердің саны артқан бұл тәжірибе алмасуда маңызды рөл атқарады дейді шара қатысушылары